Алматыда ер адам көшедегілерге бейберекет оғатып бейне бақылау камераларына түсіп қалды. 157 жолаушысымен апатқа ұшыраған ұшақтың қара жәшігі іздестіріліп жатыр. Эфиопияда қаралы күн жарияланды. Бір қатар өңірде күн күрт жылынып, қызыл су басуы мүмкін. Армысыздар, тікелей эфирде жаңалықтар, студияда Рустам Байдәулет. Алматыдағы Рахат Палас қонақ үйінің алдында белгісіз ер адам көлік қасында тұрған бір топ жігітке оқ жаудырған. Оқиға 7 наурыз күні болып, бақылау камераларына түсіп қалыпты. Абырой болғанда оқ ешкімге тимеген. Ал мейманхана алдына барлық арнайы қызметтер жетіп, тәртіп бұзған 4 адамды тұтқынға алды. Қылмыс бойынша тергеу басталды. Алматы қалалық ішкі істер департаментінің тергеу басқармасы аталмыш дерек бойынша қылмыстық іс тергелуде. Серікті болып танылған 4 азамат қолға түсті. Қазіргі таңда олар оқшаулау бақытына қамалып, тергеу амалдары жалғасу үстінде. Павлодарда жеткіншектің басына үйдің шатырынан жарты метрлік сүңгі түсіп, жасөспірім ауруханадан бірақ шықты. Оның миы шайқалған. Жағдай Короленко көшесінің ауласында болыпты. 16 жастағы жасөспірім 5 қабатты үйге кіріп бара жатқан кезде басына шатырдан мұз сүңгі сұғылаған. Баланың тұрып подъезге кіруіне көршісі көмектескен. Дәрігерлер жасөспірімнің миы шайқалғанын айтады. Қазір бұл облыстық балалар ауруханасының травматология бөлімшесінде ем қабылдап жатыр. Өз кезегінде жергілікті полиция, пәтер иеленушілер кооперативінің басшысына әкімшілік жазаға тартып, 30 айлық есептік көрсеткіш көлемінде айыппұл салды. Өйткені тұрғын үй қатынастары туралы заңға сәйкес кез келген пик немесе кәсіпорын қызмет көрсететін тұрғын үйдің санитарлық және техникалық жағдайын жасауы тиіс. Данный факт зарегистрирован в управлении полиции города Павлодара. Тіркелген факты бойынша полиция тексеру жүргізіп, кәмелетке толмаған баланың басына мұз құлап, бас жарақатын алғанын анықтады. Осыған байланысты пәтер иелері кооперативінің директорыне әкімшілік құқық бұзушылық бойынша жаза қолданылып, 30 айлық есептік көрсеткіш көлемінде айыппұл салынды. Бір күнде қар құрсауынан 137 адам құтқарылды. Арасында 9 бала бар. Құтқарушылардың мәліметінше солтүстік Қазақстан облысы бойынша Тимирязев ауданы аумағындағы жолдарды қар басқан. Ол жерден 34 автокөлік шығарылды. Ал Айыртау ауданы маңындағы жолдарда 10 техника қар құрсауында қалып қойған. 31 адам эвакуацияланып көмек көрсетілді. Сондай-ақ еліміздің батысы мен шығысында төтенше жағдай жарияланды. Ауа райының күрт жылынуына байланысты өңірлерді қызыл су басып, өзен көлдерде су деңгейі көтерілуі мүмкін. Сондай-ақ алдағы 3 күнде батыс пен шығыс Қазақстанда күн жылынып, жаңбыр жауады. Салдарынан қардың еруі де жылдамдай түспек. Сол себепті құтқарушылар тұрғындарды абай болуға шақырды. Ал астаналық тұрғындар болса, су басу жайттары туралы Айкөмек 109 қалалық мониторинг және жедел әрекет ету орталығына хабарласып, шағымын айта алады. Сондай-ақ нақты мекенжайды көрсетіп, 7-747-109-0109 нөміріне WhatsApp арқылы фото, видеоларды да жіберуге болады. Эфиопияда қаралы күн жарияланды. Найробиге бағыталған осы елдің ұшағы апатқа ұшырап, ондағы 157 жолаушы қайтыс болды. Ішінде Біріккен ұлттар ұйымының 19 қызметкерде болған. Әзірге апатқа ненің себеп болғаны белгісіз. Ұшақтың қара жәшігі әлде табылған жоқ. Боинг 737 әуеге көтерілген соң бірнеше минуттан кейін радардан жоғалып кеткен. Оның ішінде 35 елдің азаматы болыпты. Сыртқы істер министрлігінің хабарлауынша, оқиға құрбандары арасында қазақстандықтар жоқ екен. Бізде адага хиотачоу. Апат бәрімізді есеңгіретіп тастады. Жолаушылардың туған туысын, дос-жарандарының қайғысына ортақпын. Әуежай ішінен ауларға психологиялық көмек көрсетуге арналған орталық ашылды. Эфиопия әуе кемелерінің қауіпсіздігі жоғары болатын. Мәселенің неден болғанын міндетті түрде анықтап хабарлаймыз. Қайғылы жағдайға байланысты Қазақстан президенті Нұрсұлтан Назарбаев ел халқына қайғырып көңіл айтты. Ал Қытай осы апаттан соң Boeing 737 Max деген 8 әуе кемесін ішкі рейстерде пайдалануға тыйым салды. Мақсат қауіпсіздікті арттыру. Жергілікті биліктің хабарлауынша олар апаттың себебі анықталған соң ғана нақты шешім қабылдайды. Естеріңізге сала кетейін, Қытай ақш пен сауда соғысы өршіген кезде Boeing-ті қойып Францияның Airbus-ына көшетінін жариялаған болатын. Бүгінде елдегі әуе компаниялары ұшағының 47.5% америкалық компанияға тиесілі. Жартысы Airbus, қалған 6.7%, яғни 200-ден аса ұшақ басқа елдердікі.
Алдағы уақытта көрші мемлекеттегі әуе кемелердің 90%-ға жуығын Франция қамтамасыз ету ықтимал. Себебі Boeing біртіндеп осы нарықтан ығыстырылып жатыр. Жалғастырамыз. Қазақстанда әскерге қабылдаудағы медициналық тексерістің тәртібін күшейту ұсынылды. Себебі өткен жылы дәрігерлердің дұрыс қарамау салдарынан 5 болашақ сарбазда туберкулез дерті анықталыпты. Сондай-ақ 150 азамат денсаулығына байланысты кері қайтарылған. Бұл тұтастай алғанда бір батальонға тең. Осы орайда Ұлттық ұланның қолбасшысы Руслан Жақсылықов медициналық тексерістің өткізудің тізімін қайта түзіп, оның ішіне менингококк ауруын анықтауды енгізу қажеттігін айтты. Должно быть предусмотрено. Бізде 2 жылда бір 2-3 сарбаз қайтыс болады. Неге? Өйткені медициналық тексеру кезінде азаматтар менингокок және тағы да жұқпалы ауруларды анықтайтын сынамадан өтпейді. Себебі міндеттемеде жоқ. Осыны қарастыру керек. Бұл қымбат емес деп ойлаймын. Бір сынама қателеспесем 3000 теңгенің көлемінде болуы керек. Миллиардтаған қаражат жұмсалған еліміздегі тұңғыш силикон аңғары сол күйі іске қосылмады. Калифорнияның силикон алқабы сияқты Қазақстанның өзіндік жоғары технологиялар алаңы пайда болады деп осыдан 2-3 жыл бұрын айтылған болатын. Тіпті алғашқы кәсіпорындарда пайда бола бастаған. Алайда олардың қазіргі жай күйі өкінішті халде тұр. Мәселен, Алматы облысының Үштөбе қаласында 1 миллиард теңгеге мемлекеттік индустриалдық карта бойынша кварц пен кремний өндіретін зауыт салынған. Әлемдегі ең көп сұранысқа ие шикізатты шығарса да, бірақ жыл істеген кәсіпорын жабылып, 300-ден астам жұмысшы қол қусырып қалды. Жергілікті халық бұған қаржы тапшылығы, жекешелендіру мен бюрократиялық кикілжіңдер кінәлі десе, шенеуніктер саусағын Астана жаққа сілтеуде. Үкіметке қанша арыздансақ та тұшымды жауап келмей отыр дейді шенділер. Үш жылдан асам уже жұмыс жасамай тұр, өйткені көп сұрақтар жоғары жақта шешіліп отыр. Олардың жаңағы учредителдер Қазатомпром. Бүгінгі таңда бізге жаңағы кәсіпорын басшыларымен хабарласқанда 25 акциясы ғана алады, қалғаны басқа дүниелерге сатылуда. Содан кейін басқарманың өздерінің басшылары ауысуына байланысты көп әлі мәселелер шешілген жоқ. Десе де елімізде осы жылдың қаңтарында қоршаған ортаны қорғауға шамамен 30 миллиард теңге инвестиция салынды. Бұл 2018 жылға қарағанда 90 есе көп. Өткен жылдың дәл осы кезімен салыстырғанда қоршаған ортаға салынған инвестициялар жыл ішінде 74,5%-ға төмендеп, барлығы 326,6 миллион теңгені құраған еді. Сонымен қатар өңірлердегі ең көп инвестициялар мөлшері Атырау облысында шоғырланған. Ол 22,8 миллиард теңге. Инвестиция сомасының үлес салмағы 77,5%. Екінші орында Ақмола облысы, онда 3,9 миллиард теңге болса, көш башылардың үштігінде Қарағанда 2,6 миллиард теңге инвестицияланған. Ағымдағы жылдың ақпан айында еліміздің базарлары мен дүкен сөрелеріндегі көкөністердің бағасы 20%-ға дейін қымбаттаған. Әсіресе мезгілді көкөністер мен жемістердің құны шарықтап кеткені байқалады. Мәселен, бір айда қияр бағасы шамамен 20%-ға көтерілген. Бір келі қызанақтың құны 19%-ға қымбаттаған. Сонымен қатар ақпан айында орам жапырақтың бағасы 16,5%-ға өскен. Сарымсақ пен пияз да қымбаттады. Олардың баға өсімі сәйкесінше 5 пен 3,4%-ді құрады. Жылдың қорытындысы бойынша микронесе нарығындағы актив көлемі 286,5 миллиард теңгеге жеткен. Бұл бір жыл бұрынғы көрсеткіштен 1,5 есе көп. Рендкик агенттігінің мәліметіне сенсек, берілген займ шамамен 220 миллиард теңгеге жуықтаған. Яғни бір жылдық өсім 37%-ді құрап отыр. Осылайша несиелендіру портфелінің активтегі үлесі 85-76%-ға дейін төмендеген. Еске салсақ, қазір елімізде 157 микронесе ұйымы жұмыс істеп тұр. Қарыз күліп келіп жылап қайтады. Былтырғы дағдарыс кезінде үсті-үстіне несие алған түріктердің жағдайы мәз емес. Осыған қарамастан Ердоған экономикалық өсімді арттыруды талап етуде. Қалыптасқан жағдай инвесторлардың мазасын қашыруда. Толығырақ Bloomberg сараптамасында. 31 наурыз күні Түркияда жергілікті билік органдарын сайлауы болады. Саяси науқан қарсаңында ұпай жинауды көздеген үкімет шарықтап кеткен бағаны ауыздықтап, елге арзан азық түлік сатып әлек. Экономикалық өсімді қалайда өсіреміз деген Ердоғанның талабымен қалыптасқан жағдай сай емес. 2009 жылдан бастап әр 90 сайын орта есеппен 7%-ді өсім көрсеткен экономика былтырғы валюталық дағдарыстан кейін еңсесін көтере алмай жатыр. Оның үстіне елдің ақшпен дипломатиялық байланысы нашарлады. Салдарынан
жалпы ішкі өнім 1,1%-ға төмендеді. Бұл өткен жылдың осы кезеңіндегі көрсеткіштен 2,5 есе аз. Инвесторлар Түркиядағы жағдайдың қалыпқа келуі ұзақ уақытты қажет ететінін айтады. Сол себепті олар мұнда қаржы құюға бұрынғыдай құлшынбайды. Жергілікті кәсіпкерлер қарыздарынан құтыла алмай әлек. Сарапшылар елді тығырықтан шығу мерзімі бұрынғыдай жылдам емес, ұзаққа созылады деп болжам жасады. Бұл 2003 жылдан бері билікте отырған Ердоған үшін үлкен сынақ. Халық кезекті тыңдауда оның соңынан ере ме жоқ па оны дауыс беру нәтижесі көрсетеді. Дегенмен үкімет осы жолы атқарушы билікті тағайындап алса, алдағы 4 жылда елде ешқандай сайлау өткізбейді. Әзірге сарапшылар болжамы жағымсыз сипатқа ие. Алғашқы жарты жылдыққа жалпы ішкі өнім көрсеткіші төмендеп, жыл соңында орта есеппен небәрі 3% өсім көрсетуі мүмкін. Орталық банк лираны тұрақтандырып, инфляцияны ауыздықтау үшін базалық пайыздық мөлшерлемені төмендетпей отыр. Соңғы 3 айда банктен несие алғандар саны 7,2%-ға азайған, ал қарызын қайтара алмай жүргендер 13%-ға көбейді. Елдегі өндіріс орындарының да халі мүшкіл. Кіріс 10%-ға кеміді. Олар саланы модернизациялау үшін 24 миллиард доллар керек дейді. Израиль тарапынан салық төлеу тоқтағандықтан Палестинада қаржылық дағдарыс басталды. Елдің қаржы министрі жағдайдың мүшкіл екенін айтады. Арнай баспасөз конференциясын өткізген ол қалыптасқан жағдайға еврейлерді кінәлап отыр. Сол себепті олар үкіметтің біраз шығындарын қысқартуға мәжбүр. Мәселен, реттеу үшін 50-60 миллион доллар көлемінде қаржы керек екен. Мәселе Израильдің өткен айдан бастап Париж келісіміне сай Палестинаға төленуі тиіс салықты 50%-ке дейін қысқартқанына байланысты. Бұл заңсыз әрекет. Осы қаржы есебінен үкіметте жұмыс істейтін қызметкерлердің 40% айлық алатын. Енді барлығын қысқартуға тура келеді. Ең ірі айлық 2755 доллардан аспайды. Венесуэлада 8 наурыздан бастап электр энергиясы жоқ, халық наразылық танытып жатыр. Ал оппозиция жетекшісі болса осы жағдайды пайдаланып, елде төтенше жағдай жариялайтынын айтты. Ол Мадуро бастаған билікті ығыстыру үшін шетелдіктердің көмегіне жүгінгісі келеді. Ал үкімет болса елдің басты электр станцияларындағы күзетті күшейтіп жатыр. Олардың сөзіне сенсек, орталықта ірі апат болыпты. Ертең ассамблея мүшелерін жинап бас қосамыз. Халыққа керегі өзгеріс. Үкіметті елден қуып шықпайынша мына сұмдықтың шегі болмайды. Біз оған қарсы бір кісек қана нақты нәтиже шығара аламыз. Конгресс мардымсыз қаржы бөлгеніне қарамастан Трамп алған бетінен қайтар емес. Ол Мексика мен Екарада қорған салғысы келеді. Сол үшін 8,6 миллиард доллар қаржы керек. Ақ үй жетекшісі осы әрекет арқылы босқындар легін тоқтатып, заңсыз есірткі саудасына тыйым салғысы келеді. Бірақ оның бұл бастамасына демократтар қарсы. Естеріңізге сала кетейік, бастапқыда Конгресс 5,7 миллиард доллар бөлуден бас тартқандықтан бюджет қабылданған жоқ болатын. Шатдауннан келген шығын 3 миллиард доллар. Тараптар арасындағы тартыс әлі де шешімін тапқан жоқ. ТМД елдер арасындағы экскурсиялық демалыс бойынша жасалған тізімде еліміз 2-ші орынды иеленді. Рейтинг туристік турлардың нарығын зерттеу нәтижелерімен онлайн сауалнамаға сәйкес жасалған. Алғашқы үздік бестікке Беларусь, Қазақстан, Әзербайжан, Өзбекстан және Армения елдері енді. Онлайн дауыс берушілердің 27%-ы Беларусь мемлекетін таңдаған. Еліміз болса дауыстардың 22%-ын жинапты. Ал аталмыш мемлекеттерге орташа есеппен 7 күндік экскурсиялық турларды 500-ден бастап 1000 долларға дейін сатып алуға болады. Жалпы ТМД елдеріне экскурсиялық бағыттармен келетін туристер саны жылына 3 миллионға жетеді екен. Биыл Каспий теңізінде кемемен жоспарланған саяхат кейінге шегерілді. Бұл туралы ресейлік туроператорлар қауымдастығының сайтында хабарланды. Белгіленген мерзімнен кері шегерудің басты себебі Петр Великий деп аталған кеменің құрылыс жұмыстары аяқталмай қалған көрінеді. Енді алып лайнермен жасалатын саяхат 2020 жылы жүзеге аспақ. Айта кетейін, бірнеше мемлекет арқылы жүзетін кемемен саяхаттаудың құны күніне шамамен 60 пен 86 мың теңгенің арасында болмақ. Жалпы круиз 11 күн мен 10 түн болады деп жоспарланған.